Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен болған Аңса KZ каналы. Бүгін біздер пиардың үшінші бөлімін түсіретін боламыз. Лайктарыңызды басып, арнаға тіркеліңіздер және колокольчикті басып ұмытпаңыз. Бірінші адамымыз Бени Майнкрафт деген бала, ода 62 подписчигі бар. Оған қазір бірінші арнасы Ула қада Нуб екеуміз қалаға қашып кеттік деген. Сосын ода сапалы видеолары көп шығады. Арнасына тіркеліп, комментариясына Аңса кезектен келдім деп жазып кетіңіздер. Лайктарын басып алып, сосын комментариясын жазып кетіңіздер. Ал екінші адамымыз Аудиобло деген бала. Ода қазір Аудиоблода қазірше 11 подписчигі бар. Лайктарын басыңыздар және комментарияға былай жазыңыздар: Аңсар кезектен келдім деп жазыңыздар. Бірінші видеосын көрейік. Күте тұрайық. Футбол екен. Қазір таспай тұр, кешіріңіздер. Ол, короче, тіркеліп кетіңіздер, лайктарыңызды басыңыздар оған, сосын колокольчикті басуды ұмытпаңыздар. Ал үшінші адамымыз және менің өзімнің каналыма тіркеліңіздер. Менде 69 подписчигім бар, сапалы видеом бар. Арнама тіркеліп, лайктарыңызды басып, арнама тіркелуді ұмытпаңыз. Бүгінгі болғанмен Аңса KZ каналы. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Келесі пиалды тағы күтсеңіз, 80 подписчикке жеткізейік. Сол кезде бәріңізге пиар жасайтын боламын.